саламатсыздар ма бүгінгі бесінші дәрісіміздің тақырыбы microsoft Access мәліметтер қорын басқару жүйесі мәліметтердің негізгі типтері бүгінгі дәрісте қарастырылатын сұрақтар бірінші microsoft Access мәліметтер қорын басқару жүйесі екінші негізгі объектілер үшінші мәліметтердің негізгі типтері microsoft Access программасы microsoft Office пакетінің құрамына енетін мәліметтер қорын басқару жүйесінің танымал бағдарламаларының бірі microsoft Access файлының кеңеймесі ә, нүкте түрінде болады басқа жүйелерге қарағанда microsoft Access пайдалануға жеңіл және жені аңғайлы болып есептеледі Microsoft Access бағдарламасы пайдаланушыларға мынадай мәселелерді шешуге мүмкіндік береді бірінші мәліметтер қорын құру және оған мәліметтер енгізу екінші кестенің құрамын қарап шығу және оны редакторлеу үшінші кестелер арасында байланыс орнату төртінші мәліметтердің тұтастығын және құпиялылығын қорғауды қамтамасыз ету бесінші мәліметтерге әртүрлі сұраныстар жасау алтыншы ақпаратты форма және есеп түрінде көрсету жетінші формаға және есепке суреттер тағы басқа объектілер қою сегізінші мәліметтерді импорттау және экспорттау тоғызыншы интернеттің веб беттерінде мәліметтер қорын қолдану яғни осындай барлық мүмкіндіктерін қолдануымызға болады жалпы microsoft Access-тің бірнеше негізгі объектілері бар солардың ішіндегі ең басты объект ол кесте жалпы мәліметтер қорындағы негізгі ұғым ол кесте болып табылады кесте дегеніміз өрістер мен жазбалардан тұратын ақпараттарды сақтау қоймасы файл жазбасының дербес мағынасы бар қызметтік бөлігі яғни кесте түріндегі мәліметтер қорының бір бағаны өрс деп аталады ол мәліметтер қорын басқару жүйесіне тікелей қатынасатын мәліметтердің ең кіші атаулы бірлігі яғни кестенің бағандарын өрс деп немесе атрибут деп атаймыз логикалық байланысқан өрістердің жиыны жазба деп аталады жазба кестенің қатарына жазылған мәліметтер жиынтығы яғни кестенің жолын жазба деп атаймыз немесе кейбір әдебиеттерде кортеж деп беріледі екеуі бір мағынаны береді әрбір кестедегі мәліметтердің біріктірілуін сақтауын, іздестіруін тиімді түрде ұйымдастыру үшін кілттік өріс қолданылады файлдағы жазбаны бір мәнді анықтайтын кілтті негізгі немесе бастапқы кілт деп атайды сонымен қатар негізгі кілттен басқа жазбаларда мәні қайталанатын екінші ретті кілттер де қарастырылуы мүмкін жалпы бір мәнді анықтайды деп отырғанымыз мысалға кесте құру барысында қайталанбайтын жазбалардың болуын біз кілттер ал, арқылы анықтаймыз ал екі кестенің арасын байланыс орнатқан кезде осы кілтті өріспен екінші кестедегі екінші реттік кілттер байланысады бір бірімен осылайша біз кестелер арасында байланыс орнатамыз енді жаңа біз айтып өткеніміздей кестелермен қатар аксесс программасында тағы да мынадай объектілер қолданылады сұраныс форма есеп макрос және модуль енді осылардың арғайсына тоқталып өтейік сұраныс деп отырғанымыз ә, басқа кестелерден алынған өрстерден виртуалды кестелерді құруға мүмкіндік беретін объект яғни ә, әртүрлі кестелерден бір немесе бірнеше кестеден сұраныс жаса, жасау арқылы жаңа виртуалды кесте құрастыруға болады жалпы сұраныс деп қандай да бір шарт бойынша мәліметтерді іріктеп алатын объектін айтамыз ол мәліметтерді іздестіру үшін қолданылады келесі объект ол форма форма дегеніміз мәліметтерді экранда бейнелеу және оларды басқаруға қолданылатын құрал форманың көмегімен мәліметтерді қарап шығуға талдауға бірнеше кестелердің мәліметтерін өзгертуге сұрыптауға қортындыларды есептеуге болады форманың бетінде суреттер графиктер мәліметтерді өңдеу үшін жазылған процедуралар және басқа да объектілер болуы мүмкін келесі объект есеп есеп дегеніміз қарауға қолайлы түрде кестелер мен сұраныстардан алынған қорытынды мәліметтерді қағаз бетінде бейнелеу үшін қызмет ететін объект яғни ол мәліметтерді баспадан шығаруға арналған біздер оғы мәліметтер қорында қандай да бір сұраныстар жасағаннан кейін оны қағаз бетіне шығарып алғымыз келсе алдымен microsoft Access-те есеп дайындап аламыз содан кейін барып баспаға жіберуге болады келесі объект түрі модуль модуль microsoft Access-те команда және макро команда көмегімен жүзеге асыру мүмкін емес операцияларды толықтырушы құралдар болып табылады яғни оқиғаларды өңдеу процедурасы немесе вба тілінде жазылған есептеулерді қолдану мүмкіндігі мұндай процедуралар модуль түрінде бейнеленеді Ө, жалпы Ө, Microsoft Office пакетіндегі бағдарламалардың барлығы да вба тілін қолдайды осы вба тілін қолдану арқылы арнайы процедуралар жиынтығын құратын болсақ бұл бізде модуль түрінде бейнеленеді келесі объект макрос макрос мәліметтер қорын толтыру бірнеше есеп формалар ашу мен жабу бірнеше құжаттарды шығару және қағазға басу құрал саймандар панелін бейнелеу бейнеленбеу деген сияқты қиын емес қандай да бір процестерді автоматтандыру үшін қолданылатын қолайлы объект microsoft Access-те мәліметтер қорын өңдеудің өңдеудің автоматтандыруы екі тәсілмен жүзеге асады яғни оның біріншісі макрос арқылы және вба тілінде программалау жолымен яғни модуль арқылы жүзеге асады енді типтер жүйесіне тоқталып өтейік Аксес мәліметтер қорын басқару жүйесінде ә, төмендегідей мынадай өріс типтері қолданылады бірінші мәтіндік тип мәтіндік тип 255-ке дейінгі алфавитті цифрлық мәліметтерді енгізу үшін қолданылады көбінесе қасиеті көрсетілмеген өрістерге көп қолданылатын қасиет ретінде беріледі ә, мысалы өрістің аты тегі және қызметі болса бір ғана мысал келтіріп кеткен мысал ретінде аты жөні адресі қызметі тағы басқа яғни мәтін түрінде берілетін өріс болатын болса оның барлығының типін осы мәтіндік тип арқылы бейнелейміз екінші тип түрі ол мемо өрісі мемо өрісі алпыс символға дейінгі үлкен көлемді мәтінді сақтауға арналған өріс яғни бұл ашық өріс болып табылады ескертулер түсініктемелер жазу үшін қолданылуы мүмкін одан кейін жиі қолданылатын өрістердің бірі сандық өріс қандай да бір бүтін немесе нақты сандарды сақтауға арналған мәліметтер типі мысал ретінде өріс аты дәрі дәрмектің саны болса яғни бұл жерде ә, егер мәліметтер қоры дәрі дәрмектер туралы болса онда дәрі дәрмектердің санын біз сандық өріс арқылы бере аламыз мысалға сол сияқты кез сандық өрістер студенттердің саны студенттердің курсы мысалға қызметкерлер туралы болатын болса қызметкерлердің жұмыс өтілі деген сияқты сандық мәндерден тұратын өрістерге қойылады одан кейінгі мәлімет типі күні уақыты деген тип бар бізден. бұл өзінің аты айтып тұрғандай күнді және уақытты көрсетуге арналған мысалы өріс толған туылған күні болса яғни кестедегі мәліметтердің ішінде туылған күні деген өріс болатын болса сондай өрістерге немесе товар туралы мысалға кіріс шығысты есептеуге байланысты мәліметтер қоры болса товардың сатылған күні немесе складқа түскен күні деген сияқты яғни мерзім уақытқа байланысты мәліметтердің барлығында осы типті қолданамыз келесі тип қаржылық тип қаржылық тип ақшалық дейміз немесе қаржылық шаманы жазу үшін қолданылады мысалы өріс аты құны және бағасы болса қандай да бір товардың құнын немесе бағасын көрсету керек болса ақшалай онда біз осы тип түрін қолданамыз одан кейінгі тип санауыш яғни жазбаларды ретпен номерлеуге арналған ол автоматты түрде толтырылып отыратын нақты мағына бермейтін кесте бастамасы ретінде қолданылатын өріс яғни бұл өрісті толтырмаймыз ол өзі автомат түрде толтырылып отырады мысалға номерлеу керек болса жазбаларды осы санауыш типін қолдануымызға болады одан кейінгі тип логикалық тип логикалық тип екі ғана мән қабылдайды ақиқат немесе жалған иә немесе жоқ деп жауап беретінде екі мәнді қабылдайды одан кейінгі тип оле объектісі яғни өріске қандай да бір объектілер орналастыру қажет болғанда қолданылатын тип Оле объектісіне файл қоюға да болады келесі өріс типі гиперсілтеме яғни гиперсілтеме өрісі интернеттің веб объектілерінің URL адрестерін сақтайтын арнайы өріс яғни өріске біз сілтеме қоя аламыз осы типті таңдау арқылы жазбаларды толтыру барысында гипер сілтеме қоюға мүмкіндік береді жалпы microsoft Access-те осындай мәліметтер типтері қолданылады келесі бақылау сұрақтары яғни бүгінгі өтілген дәріс бойынша бақылау сұрақтары осы сұрақтарға жауап бересіздер ә, толыққанды жауап беру үшін ә, келесі әдебиеттер тізімін көріп отырсыздар осы әдебиеттерді қарауларыңызға болады бүгінгі дәрісіміз осымен аяқталды назарларыңызға рахмет